биылғы жылы еліміздің жетекші аграрлық жоғары оқу орны саналатын Қазақ ұлттық аграрлық университеті 90 жылдық мерейтойын атап өтпекші. Бүгінгі таңда оқу орнымыз әлемдік деңгейде ұлттық зерттеу университеті ретінде дамып келеді. Университетте озық ғылыми зерттеу инфрақұрылымы жолға қойылған. Халықаралық агенттіктері аккредитациясын өткен агротехнологиялық хаб, су хабы, 7 ғылыми зерттеу институты, 8 инновациялық орталық, 31 ғылыми зертхана тиімді қызмет атқаруда. Нақты ғылыми жобалар негізінде құрылған 18 халықаралық зерттеу орталықтары белсенді жұмыс атқарып келеді. Қазақ-Жапон инновациялық орталығының құрамына электрондық микроскопия, микробиологиялық қауіпсіздік, жасыл биотехнология және жасушалық инженерия, тағам және экологиялық қауіпсіздігі зертханалары кіреді. Бұл зертханаларда университет ғалымдары гендік модификациялық азық-түліктерді, ауыр металдарды, микотоксиндерді, пестицидтердің қалдық мөлшерін, антибиотиктерді және басқа да ксенобиотектерді сонымен қатар тағам өнімдері мен шикізат сапасының микробиологиялық көрсеткіштерін анықтау бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Тағам өнімдері технологиялары және сапасы инновациялық орталығында тағам өнімдерін өндірудің жаңа технологиялары дайындалады. Оның құрамына шикізаттың физика-химиялық және реологиялық талдауы мен тағам өнімдері технологиялары зертханалары кіреді. Сондай-ақ нан, тоқаш және кондитерлік өнімдерін, шұжық және сүт өнімдерін өндіруге арналған шағын цехтар жұмыс істейді. Бұл цехтарда шикізаттан бастап дайын өнімге дейінгі технологиялық кезеңдері қамтылған. Өнімдердің сапасының KSSP, халал және басқа да стандарттарға сәйкестігіне толықтай тексеріледі. Ғалымдарымыз сүт қышқылды пробиотикалық өнімдерді, сүт қышқылды өнімдерді өндіруге қажетті ашытқының жаңа технологияларын әзірлеп, сүт қышқылды бактериялар негізінде жасалған экологиялық таза өнімді игерді. Қазақстан Корей инновациялық орталығы ауыл шаруашылығы дақылдарын жылыжайда өсіру бойынша тренингтік орталық болып табылады. Университетіміздің оқу өндіріс шаруашылығында жыл сайын 400-450 тонна көкөніс өндіретін ақылды жылыжай құрылысы да басталып кетті. Ең озық инновациялық технологияларды іздестіріп, трансферттеу үшін Қазақстанның және Орта Азияның су шаруашылығы ғалымдарын жұмылдыруды, сонымен бірге су ресурстарын тиімді басқару мәселелерін шешудің жаңа жолдарын қарастыруды басты мақсат тұтатын су хабы белсенді қызмет атқаруда. Аталмыш хабтың құрамына заманауи құрылғылармен жабдықталған 14 зертхана кіреді. Олар су сапасын бағалау зертханасы, гидравликалық үрдістерді модельдеу зертханасы, су ресурстарын кешенді пайдалану зертханасы, аэробты үрдістерді зерттеу зертханасы, сумен қамтамасыз ету үшін қолданылатын су арқылы күш беретін қондырғылар зертханасы, жаңартылатын энергия көздерін пайдалану, мелиорация, жерді қорғау және топырақ құнарлығын қалпына келтіру зертханасы, гидротехникалық құрылыстарды гидравликалық зерттеу және басқа да зертханалар. Тұрақты егін шаруашылығы зерттеу орталығын жабдықтау, егістіктегі мәселелерді ұшқышсыз ұшатын аппарат пен роботталған алаңдардың көмегімен санаулы минуттарда бағалауға және фермерге дәйекті ұсыныс беруге мүмкіндік жасайды. Табиғи ресурстар мен агроэкожүйенің тұрақты дамуын басқаратын зертхана іске қосылған. Интенсивті бақ. Қазақстан Нидерланды зерттеу орталығы бір топ Нидерланд компанияларымен бірге құрылған. Университеттің оқу өндірістік шаруашылығында жеміс көкөніс дақылдарының 50-ден астам сұрып түрлері голландиялық технологиямен отырғызылды. Сондай-ақ тамшылап суарылатын жеміс көшеті салынды. Вакцинология халықаралық зерттеу орталығы Огайо штатының университеті және вакцин биотехнологиялық австралиялық компаниялары сынды шетелдік серіктестермен бірлесіп жұмыс істеп келеді. Орталық ғалымдары COVID-19 коронавирусіне қарсы қауіпсіз және тиімділігі жоғары нановакцина шығарумен айналысуда. Қазіргі уақытта интраназальды қолдануға болатын COVID-19 коронавирусіне қарсы қауіпсіз және тиімділігі жоғары нановакцина әзірленді. Конвейер заводынан жаңа шыққан ауыл шаруашылығының озық технологияларын меңгерген агроинженерлік кадрлар даярлау және қайта даярлау сапасын арттыру мақсатында Қазақстан Беларусь агроинженерлік инновациялық орталық құрылған. Бұл орталық үстіміздегі жылдың өзінде ғана 75 ауыл шаруашылығы техникалары мен керекті қондырғылармен жабдықталды.
оқу өндірісі базасында агротехнологиялық парк құрылған. Мұнда ғалымдар ауыл шаруашылығы дақылдары мен мал өсіру бойынша тәжірибе жүргізеді, және де өсімдіктердің жаңа сорттарын шығарып, мал басын асылдандырумен айналысса, көрсетілім алаңдарында ауыл кәсіпкерлері үшін егіс күндері өтіп тұрады. Бау-бақша және көкөніс ғылыми-зерттеу орталығында қызанақ, картоп, борщ және салаттың жаңа сорттары шығарылды. Жеміс көгөніс шаруашылығындағы инновациялық агротехнологиялардың трансферті және бейімделуі жүргізілуде. Соңғы үлгімен жабдықталған ситуациялық орталықта студенттерді, магистранттар мен докторанттарды қашықтан оқыту, халықаралық конференциялар, жазғы мектеп, жас ғалымдардың форумы, ТМД-дағы жетекші аграрлық жоғары оқу орындарының ректорлар кеңесі, Қазақстанның ауыл кәсіпкерлеріне арналған онлайн консалтингтік кеңес беру жүйелі түрде өткізіліп тұрады. Осылайша университетіміз аграрлық өнеркәсіптік кешенінде ең таңдаулы білім мен озық тәжірибені таратушы орталыққа айналды. Университет 9 халықаралық және ұлттық рейтингтерде өзіне лайықты орынға ие. Соңғы жылдың өзінде оқу орнымыз QS 2021 әлемнің ең озық университеттерінің рейтингінде былтырғымен салыстырғанда 60 орынға көтеріліп, 591-ші орынды иеленді. Бұл жетістіктердің Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ұжымының ертеңгі күнге сеніммен қарап, 90 жылдық мерейтойын абыроймен қарсы алып, әлемнің жетекші университеттерімен әріптестікті нығайтуына зор мүмкіндік берері сөзсіз.